Айналдырған 2-3 күннің ішінде әлемде айтулы оқиғалар болып жатыр. Америкадан Такер Карлсон деген журналист Мәскеуде болып кетті. Ол Владимир Путиннен сұхбат алды. Сұхбат әлі жарық көрмесе де, бұл жағдай Ақштың Ақ үйіне жайсыз тиіп отыр. Себебі Такер Карлсон Ақш президенттігіне сайлауға тағы да түсемін деп жүрген Дональд Трамптың жақын адамдарының бірі. Әрі бұған дейін Ресейдің насихаттық ток-шоуларында көрініп жүрген адам. Білетіндер журналист Такер Карлсонды Америкаға орыс әлемін таратушылардың бірі дейді. Қай жағынан келгенде де орыспен ымы-жымы бір адам болса керек. Оның үстіне бұл журналисті Дональд Трамп әдейі жіберген болуы да мүмкін. Дональд Трамп сайлауға түсетін болған соң өзінің басты бәсекелесі Джо Байденді халыққа нашар жағынан көрсетудің бірнеше әрекетін қатар жүргізіп жатыр. Біріншіден, Байденнің пәрменімен жасалған заң жобаларын Конгресстен өткізбеңдер деп Республика партиясы депутаттарына шегелеп тапсырған. Конгресстің спикері де өз адамы. Заң жобаларын өткізбеудің салдарынан осы күні Байденнің Украинаны қаржылық жағынан қолдау жұмысы тұралап тұр. Екіншіден, Ауғанстаннан АҚШ әскерінің масқарагершілікпен кеткенін Байденнің бетіне басып, абыройын сүргісі келеді. Соның жалғасы ретінде енді Украинаны қатырмаған адам етіп көрсетуге тырыса. Үшіншіден, Америка халқын Байденге қарсы қойғысы келеді. Сол қарсы қоюдың үлкен құралы журналист жіберіп Путиннен сұхбат алғызу. Армысыздар ағайын, бұл анығын айтсақ бағдарламасы. Әрине, Путин Ресейді сүттен ақ, судан таза етіп сұхбат береді. Украинаны бомбалауының уәждерін әдемілеп келтіреді. Ал бұған АҚШ халқының едәуір бөлігі сенетін болар, себебі Украинаға көмек сол халықтың төлеп отырған салығынан болатыны тағы бар. АҚШ-тың Ақ үйі осы күнге дейін Ресейдің билігін басқыншы, ережеге негізделген өмірге қол сұғушы, бұзақы етіп көрсетіп келеді. Енді мына сұхбат соның бәріне күмәнмен қарауға себеп болады. Ақ үйге бұл сұхбаттың жайсыз тиіп жатқаны осыдан. Ұзын құлақтың сөзіне қарағанда, Дональд Трамп президент болған жағдайда журналист Такер Карлсон вице-президент болуы мүмкін санаулы адамның бірі екен. Қысқасы, Дональд Трамп жұрт ойлағаннан да бетер жұлымыр адам болып шықты. Байденді тұқыртып, абыройсыз етудің жолында ештеңеден тайынбайтын жанкешті адам екенін көрсетіп жатыр. Тіпті Украинадағы соғыстың дағдарысқа түсуі де оған әсер етпейді. Ал сол күндерде Украинада да тосын оқиғалар болып жатыр. Ресей Украина қалаларын, соның ішінде Киевті тағы бомбалады, қаза болғандар бар. Осындай қарбаластың үстінде Украина президенті Владимир Зеленский бас қолбасшы Валерий Залужныйды қаншалықты талантты генерал екеніне қарамай отставкаға жіберді. Оның отставкасы жайлы мұның алдында Украина және шетел басылымдарында сөз бола бастаған. Негізінен басында оны отставкаға жіберу ойы президентте болмаған. Шетел журналистері, мүмкін әскерилері өте сапалы етіп және ұтымды негізбен бас қолбасшы отставкаға кетеді деп жалған сөз, яғни көпшілік қолданатын сөзбен келтірсек, утка таратқан деп жатыр. Ақыры осы шындық қауласты. Әскери сарапшылар бас қолбасшының ауысып тұру қалыпты нәрсе екенін, мұнда қандай да бір тосын нәрсенің жоқ екенін айтады. Керісінше, дәл қазіргі күрделі сәтте әскери қолбасшының ауысқаны майдан үшін пайда беретіні де сөз болып жатыр. Жақында Валерий Залужныйдың өзі бетпе-бет соғыстың кезеңі өткенін, қазіргі қалыптасқан позициялық, яғни бекініс құрып қашықтан атысып соғысудың Украина әскеріне тиімсіздігін айтқан. Оның пікірінше, соғыстың технологиялық әдістерін кеңейту керек. Бұл үшін өте сапалы әрі командалық бекеттен басқарылатын ұшқышсыз аппараттармен соғысты үдету жеңіске жетелейді. Жоғары дәлдікпен дұшпанның шебінде тылындағы нысандары мен әскери базаларында жою қару ұстап соғысудан әлдеқайда тиімді болатынын айтты Валерий Залужный. Яғни ол соғыстың стратегиясын 180 градусқа өзгертеміз деген. Бұл сөздерді президент Зеленский құп алса керек. Жалпы Украина президенті Владимир Зеленский жақында берген сұхбаттарының бірінде саяси билікте де әскери салада да жүктемелерді қайта қарау және кадрлық ауыс-түйістерді жасау ойында барын айтқан еді. Міне соның бастамасы ретінде генерал Валерий Залужныйды әскери қолбасшы лауазымынан босатып отыр.
жатыр. Арада ешқандай келіспеушілік немесе дау жоқ. Мүдде ортақ, ал ауыз түйіш жұмыс барысындағы қалыпты нәрседей күйде. Залужныйға президент командада қалуды ұсынды. Әзірге қызметтік лауазымы аталған жоқ. Негізі украиндықтардың арасында да, шетелдерде де Валерий Залужныйдың абыройы өте биік. Оны тіпті келесі президенттікке лайықты көретіндер көп. Бірақ Залужныйдан саяси билікке ұмтылыс байқалмайтын сияқты. Ол нақты әскердің, соғыстың адамы сияқты әсер қалдыра. Енді Залужныйдың қандай қызмет істейтініне келсек, қызметтің түрі көп. Мысалы, ол өзінің Еуропадағы және Ақштағы абырой беделін пайдаланып, президент Зеленскийдің Еуропа мен Ақштағы арнайы өкілі болуы да ғажап емес. Украинадағы соғыстың бүгінгі күнгідей дағдарысқа түспеу үшін Ақш пен Еуропада Украинаның ықпалды адамының болуы да маңызды. Ондағы көмек пакеттерінің қозғалысын қадағалау мен оған ықпал ету, Украина сарбаздарын әскери оқыту орындарын ұйымдастыру мен әскери мамандарды көбейту, әскери технологиялар мен техникалардың бөлінуіне және дер кезінде аттандырылуына бас болатын мықты Украин керек екені кейінгі уақытта анық білінді. Украина әскерінің бас қолбасшысы лауазымына 2019 жылдан бері Украинаның құрлық әскерін басқарып келген мықты әскер басылардың бірі Александр Сырский деген адам тағайындалды. Президент Зеленскийдің өз таңдауы болар, әрі генерал Залужныйдың ұсынған кадры болса керек. Александр Сырский құрлықтағы әскерді басқарғанда 2022 жылдың ақпанында Киевтің қорғанысын өте тамаша етіп жүзеге асырды. Бұл ерлігі үшін оған Украина батыры атағы берілді. Сол 2022 жылдың барысында құрлық әскері көптеген территорияларды орыс әскерінен азат етті. Шегінген жоқ, үнемі алға шығып отырды. Осындай шұғыл оқиғалардың тұсында Киевтің іргесінде түріктердің байрақтар ұшу аппараттарын жасап шығаратын зауыттың құрылысы басталды. Ондай зауытты салу соңғы уақытта ойластырылып келген. Зауытты салу үшін өткен жылы Киевтің жанынан жер бөлінген. Түркияның байрақтарды және басқа аппараттарды жасаумен айналысатын Байкар компаниясы зауытты салғаннан кейін өздерінің технологиясын алып келеді және қосалқы бөлшектерді де Украинада өндіреді деп жатыр. Байкар компаниясының қожайындары екі ағайындының бірі, яғни жасы кішісі президент Ердоғанның күйеу баласы екен. Байрақтар зауытын Ресейден салдыруға өткен жылы Владимир Путин де қызыққан еді. Ресей басшысы бұл жөнде Түркия басшысына айтқан да болатын. Бірақ ол болмады. Ресейде зауыт салуға Байкар компаниясының иелері ырық бермеген көрінеді. Қысқасы, әлемде болып жатқан оқиғалар қауырт. Ақш өзімен өзі шала бөлініп жатса, Украинада кадрлық өзгерістер басталса керек. Зеленскийдің командасында да ірі лауазым иелері ауыстырылады деген сөз бар. Арнайы сіздер үшін анығын айтсақ бағдарламасы. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.